ArcelorMittal Теміртау компаниясы жұмысшыларына 150 000 тенге мөлшерінде бір жолғы сыйақы төлеуге шешім қабылдаған. Оған қоса компания тарифтік ставкалар мен еңбекақыларды индекстеу мәселесін қарастырмақ. Мұндай шешім ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының әкімшілігі мен кәсіподақтың келіссөздері аясында қабылданды. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы және оның еншілес кәсіпорындарының қызметкерлерін материалдық ынталандыру мақсатында компания басшылығы кәсіподақтармен бірлесіп келісімдерге келді. Сондай-ақ қолданыстағы ұжымдық шартты 2021 жылғы 31 желтоқсанға дейін бір жыл мерзімге ұзарту мәселесі бойынша шешім қабылдаған. Tariffs and salaries will be indexed. Барлықтарыңызды көргеніме қуаныштымын. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына және оның еншілес кәсіпорындарына 2020 жылдың 1 қарашасына дейін қабылданған жұмыскерлерге 150 000 теңге мөлшерінде бір жолғы сыйақы төленетінін айтқым келеді. Біз бұл туралы ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы әкімшілігі мен кәсіподақтың келісөзінде қабылдадық. 2021 жылғы 1 қаңтардан бастап ұжымдық шарттың талаптары бойынша белгіленген көрсеткіштерге қарамастан индексеудің 2 бөлігін төлеу ай сайын сыйақы түрінде жүргізілетін болады. 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап тарифтік мөлшерлемелер мен еңбек ақыларды индекстеу Қазақстан Республикасының 2020 жылғы нормативтік құқықтық актілерінде айқындалған инфляция деңгейінің 50% есебінен жүргізілетін болады. Сондай-ақ компанияның 25 жылдық мерейтойына орай 125 000 тенге бонус және 25 000 тенге мөлшерінде қосыншама төлем беріледі. Бүгінгі шешімде жарияламас бұрын бірнеше отырыс болып, екі жақты комиссия коллективтік келісімнің шарттарын қарастырған әлеуметтік кепіл жайтты ескерілген.